есть документы. Покажите, пожалуйста, документы. Как вас зовут? Фамилия, имя, отчество. Представьтесь. Фамилию, имя, отчество я говорить не буду. А документы у меня находятся в Ойзовском РОВД. Ұйымдасқан қылмыс пен күрес басқармасы тағы бір жүзекшілер ордасын әшкерлеп талқандады. Бұл жолы қауіп нысан Әуезов ауданынан анықталды. Клиенттерді емес полицияны көрген кешен қызметкерлері заң адамдарына барынша қарсылық танытты. Айғай шу шығарып погон таққандардың өзін заңмен үркітпек болды. Меншігімізге неге басып кіресіңдер дегендер басқаны былай қойғанда қонақ үйдің де заңды құжаттарын көрсете алмады. Жүзекшілер ордасы тұрғын үйдің бірінші қабатында орналасқан. Бұл нысанның қанша уақыттан бері тән саудасын қыздырып клиенттердің қалтасын қағып жатқаны белгісіз. Алматы қаласындағы үшінші шағын ауданда 38 үйде қонақ үй шағым түскен. Сол шағымның осына келіп, қонақ үйде действительно факт, жезекшілік факт анықталды. Енді қазір ешқайсысында жеке басы құжаты жоқ, сонымен ішкі істер бөліміне алып келіп қазір анықтаймыз. Мұндағы санитарлық жағдай мүлдем сын көтермейді. Сорақы, қауіпті аурулардың түр-түрін тарататын мұндай ошақтардың жұмысы жанданып жатқанда аудандық санитарлық эпидемиологиялық басқарма қайда қарап отыр деп қайран қаласың. Аудандық әкімшілік те салық органдарда жай бірақат. Подожди! Не трогай, говорю! Не снимай меня! Бұл ордадан шыға кей қонақ үйіне бас сұққан полицияның жолы болды. Мұнда жезекшілер өріп жүр. Бәрі ішкі істер департаментіне жеткізіліп, құжатсыздар уақытша оқшаулау орталығына тоғытылды. Шынар Сағындықова, Жеңіс Торғауытов, Алматы телеарнасы.